Türkiye'de ertең президенттік сайлаудың екінші туры өтеді. Кандидаттар екі апталық үгіт-насихат жұмыстарын аяқтады. Әлем көз тіккен саяси науқанға дайындық қалай жүріп жатыр? Халықтың саяси белсенділігі қандай екен? Бұл туралы біз бен тікелей байланысқа шығып тұрған тілшіміз Айдос Әшімұлынан білейік. Айдос, сайлаудың екінші турына дайындық қалай? Кеш шарық Лейла, я ертең Түркия тарихында бірінші рет президенттік сайлаудың екінші туры өтеді. Тұрғындар таңертең сағат 8-ден кешкі 5-ке дейін таңдауларын жасап үлгеруі тиіс. Үміткерлер тізімінде бірінші турда ең көп дауыс жинаған екі кандидат. Бірі қазіргі президент Реджеп Тайып Ердоған, екіншісі оппозициялық блоктың үміткері Республикалық Халық партиясының төрағасы Кемал Кылычтарұлы. Бірінші турға қатысқан 3 кандидатта 50%-дық межені бағындыра алмады. Ал екінші турда ондай меже жоқ. Бір дауыс болсын артық жинаған үміткер президент болады. Екі апта бұрын өткен бірінші турдан кейін кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарын аса белсенді жүргізе қоймады. Оның себебі халық кімге дауыс беретінін әлдеқашан шешіп қойғандықтан дейді сарапшылар. Яй, досал, Түркияда халықтың саяси белсенділігі қандай? Я Ләйлә, Түркияда халық саяси өте белсенді. Мәселен, сайлаудың бірінші турында 60 миллионнан аса дауыс берушінің 90%-ға жуығы сайлауға қатысты. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Бұдан бөлек шетелдерде тұратын дауыс беру құқығы бар 3 миллионнан аса Түркия азаматының 2 миллионға жуығы 20-24 мамыр аралығында сайлаудың екінші туры үшін таңдауларын жасады. Мамандар бұл бірінші турдағы қатысу көрсеткішінен де жоғары деп отыр. Сайлаудың алдын ала қорытындысы дүйсенбі күні түнгі 12-ге дейін жарияланады. Ал нақты нәтижесі 31 мамыр күні белгілі болмақ. Ләйлә. Көп рахмет әріптес Айдос Әшімұлы Түркиядан тікелей қосылған.